Енді Ару, давай, кеттік. Ару қалай өтер екен? Ой! Сәлем, достар! Достар, қалайсыңдар? Біз де сағындырма ма? Бүгін біз батыл ойнаймыз. Бүгін бізде новый видео. Сәлем, достар! Бізді жоғалтып алдыңыздар ма? Ару мен Назым достарын сағынды, солай ма, қыздар? Иә. Иә, бүгін бізде жаңа видео. Біздер қазір батыл ойнайды Ару мен Назым. Ару мен Назым бүгін батыл ойнайды. Артымызда кедергіні дайындап қойдық. Қыздар, көрсетіңдерші кедергіні. Мынандай заттар. Иә. Бүгін біз былай өтсеміз. Иә, осының астынан Ару мен Назым өтеді. Әр өткен сайын дұрыс өткен адам, яғни кедергіден өте алған адам, міне, артында сюрприздер дайындалып тұр бізде. Осының біреуін таңдап, астынан не шығады? Сюрприз! Сюрприз шығатын болады. Әртүрлі сыйлықтар дайындап қойдық алдын ала. Кім кедергіден дұрыс өтеді, сол кісі алып отырады. Және әр кезең сайын кедергіні төмендетіп, яғни қиындататын боламыз. Солай ма? Иә. Бастаймыз ба? Иә. Ал бірінші кім бастайды? Мен. Давай, Сулифа, ал кеттік. Сулифа. Құтқар. Кім жеңді? Мен. Назым бастайды да. Ободогыңды басында шеше тұр, а то қазір кедергі жасайды саған. Ал кеттік, баста. Ортасынан өтіп көр. Шалқайып өтіп көр, болмаса кішкене ғана тізеңді бүгуге болады. Өтіп көр, өтіп көр. Молодец! Назым өтті. Так, бізде Назым бірінші кедергіден өтті, сондықтан біреуін таңдайды. Түртіп біреуін таңда, қайсысын таңдайсың, бізге көрсет. Қайсы, тоқта. Асықпа, соны таңдадың ба? Так, таңдағаныңды аша ғой. Ашайық, бірге көрейік, бері қарай тарт. Вау, не шықты? Ириски. Вау, құтты болсын. Так, ойынымызды ары қарай жалғастырамыз. Ал енді Ару бізде, солай ма? Ару, кеттік. Иә. Кеттік. Бір, екі, ой, молодец. Молодец, Ару, күшті өтті, шалқайып тұрып, басын ешқайда бұрмай. Ал енді біреуін таңдай ғой. Қайсысын таңдайсың? Өзің біреуін таңда. Сол үлкенін таңдадың ба? Жақсы. Бір, екі, үш. Вау! Ол не? Сок. Вау! Аша аласың ба? Иә. Давай, ашып көр. Так, Ару дәмін көргісі келіп тұр. Ал жарайды, көрейік. Қалай екен? Күшті. Ұнады ма? Иә. Жақсы. Әлі де бізде мынандай көп сыйлықтар бар, сондықтан. Так, енді осы кедергіні сәл ғана төмен қарай түсіріп, қазір бұларға қиындататын боламыз. Міне. Мен сәл ғана түсірдім мына аяғын. Так, енді қазір екінші жағын да түсіремін. Міне, екінші жағын да түсірдім. Сәл ғана қиындаттым. Енді көрейік, қыздар қалай өтеді екен. Так, бізде енді кезекте Назымда. Ал Назым, баста. Бір, екі, үш. Назым тек жанға қарай өтеді. Ал жақсы. Бастысы, еш жері тимей өтті да. Ал енді сыйлық таңдау кезі келді. Қай сыйлық таңдайды Назым? Қайсысын таңдайсың? Құттайдың ішінде де бір әдемі сыйлық болуы мүмкін, немесе үлкеннің ішінде құттай сыйлық болуы мүмкін, немесе бір неден ештеңе шықпай қалуы да мүмкін. Бері қарай тарт. Мен мынаны таңдадым. Осыны таңдадың ба? Ал жақсы. Бері қарай тарт та аша ғой. Там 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 тұр, тұр. Вау! Ол не, бізге көрсет видеоға? Ол не? Тик-так. Тик-так. Жақсы көресің ба сен? Иә. Ой, молодец. Ал жақсы, артық ыдысты алып тастаймыз. Әлі бізде, қараңыздар, нешеу? Төртеу, бес, алты, жеті сыйлық бар. Ал кеттік, енді Арудың кезегі да. Ал енді Назым, Аруға кезек береміз. Ару, дайынсың ба? Иә. Ал давай. Қыздар, сендер оңай өтіп жатсыңдар негізі да. Ал Да. жақсы. Ал жақсы, осында да бір мүмкіндік бердік. Енді сыйлық таңдайды. Арука, қайсысын таңдайсың? Өзің біреуін таңдай ғой. Ең шеттегі ма? Онда мына жағынан бар ау үстелдің. Үстелдің мына жағын бар. Ару, Назым, былай қарай тұр. Былай қарай тұр. Аха. Ал жақсы, ашасың ба? Бір, екі, үш. Вау. Вау, ол не? Мақта. Тәтті мақта? Иә. Вау, ұнады ма? Иә. Қыздар, сендерге оңай болып жатыр. Кедергіден бүйтіп еңкейіп өтіп кетіп жатсыңдар да, сондықтан қиындатайық та. Иә. Енді отырып өтсеңдер де, тіземен жорғалап өтсеңдер де, бірақ Мына кәседе тұрған судан бір қасық алып, сол суды төкпей өтулерің керек. Келістік па? Иә. Осылай қиындатамыз, келісесіңдер ма? Иә. Төгіп айтсашы. Төгіп алса, онда келесі ойыншыға кезек береді. Ал кеттік. Сонда оның сыйлықтары көп болады деген сөз. Кім көп өтеді, соныкі. Ал кеттік, Назым, баста. Бір қасық су ал ішінен. Қай қолың ыңғайлы, сол қолыңмен алып ал. Сол қолың ыңғайлы ма? Ал, төкпей, бір тамшы төкпей, бірінші отырып ал. Аха, ал, өт. Ал, басың тимеу керек, суың төгілмеу керек. Достар, қарап тұрсыңдар ма бәрін? Молодец, өтті. Давай, қайсы қасығыңдағы суды қарайық. Төгілді ма? Төгілмеген да, жаңа ғана қолыңа төгіліп жатыр. Жақсы. Ал енді өзіңе бір сыйлықты таңдай ғой. Қайсысын таңдайсың? Біреуінде Үлкенін ба, шықпауы кішкентайын ба? Иә, шықпауы да мүмкін. Ана, ал кеттік. Қайсысын таңдайсың? Сол тарелканы ма? Жақсы. Наз, Ару, бері қарай сырып алып бере ғой Назымға. Сол. Былай тұр енді, ашсын. Аша ғой. Бір, екі, үш! Вау! Көрсет бізге. Ол не? Шоколад крокант дейді. Ұнай ма саған? Иә. Так, Ару, енді саған да солай қасықпен су алып өтесің. Давай, баста. Суыңды бері қарай сырып ал. Ал кеттік. Төкпе, төкпе, қазірден бастап төкпеуің керек. Қайсы суыңды бізге бірінші бір көрсетіп жібер. Ал, мұқият, төкпе. Аз алыпсың негізі суды. Ал, жақсы, отырып ал. Ару, Ару, басың тиіп кетпесін. Ару, Ару, көйлегі кедергі жасап жатыр. Қалай өтер екен? Так, өттің бе? Құттай, құттай, өт. Ал тұр, тұрып бізге суыңды көрсет, тексереміз. Молодец. Ал енді кері апарып, өзіңе сыйлық таңдай ғой. Ал, Ару, сыйлық таңдай ғой. Қайсысын таңдайсың? Қайсы бізге көрсете ғой сосын? А, жасыл ма? Иә. Стульдің мына жағынан бара ғой. Жылжытып ал бері қарай, сосын аш. Бірге ашайық. Бір, екі, үш! Да, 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 да! Саған да тик так шықты да. Ұнай ма? Иә. Давай, енді көзімізді жұмып өтіп көрейік та. Аяқты бүгіп өтуге болады, бірақ көздеріңді жұмып, бірақ тиіспеулерің керек. Иә. Так, енді Назымның Мында кезегі ме бір бізде, Арудың кезегі ме? Назым да, Назымның кезегі. Ал үш, жоқ, үш жерден бастап жұмып ал, Назым, көзіңді. Ортаға тұр, Ару, былай қарай тұр, ортаға тұр, көзіңді жұм. Ал, басталды. На, Ару, тиме, тимеуің керек. Назым, мәссаған, жылдам өттің ғой. Так, енді сыйлық таңдай ғой. Назым бізде сыйлық таңдайын деп жатыр. Қараңыздар, төрт сыйлық қалды. Назым қазір қайсысын таңдайды екен? Ең үлкенін таңдайсың ба, ең кішісін таңдайсың ба, әлде қызылын ба, розовыйын ба? Қайсысын таңдайсың? Ал, біреуін таңдай ғой. Ең үлкен ба? Ең үлкен розовый да. Ару қазір алып береді саған. Ал, алып бер. Тадам, дадам, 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 тан, таран, татан, рататан, рататан. Бір, екі, үш! Назымға да сок шықты. Ризасың ба, Назым? Ана, ішкім келіп тұр деп едің ғой. Ал, ашып іше ғой. Ал, Назым дәмін көрмекші, көре ғой. Бана Ару ашқан кезде «Мен де ішкім келіп жатыр, менің де ішкім келіп жатыр» деп тұрған. Қалай екен? Ойнаймын деп шөлдедің бе? Ал, іше ғой. Жақсы, енді жарайды. Қалай екен дәмі, ұнады ма? Ал ойынымызды ары қарай жалғастырайық. Ең Бізде соңында енді Назым бақылаймыз, кімде көп, кімде аз. Ана Ал сол кеттік. Кімде көп, сол жеңеді. Ал, Ару, енді сен көзіңді жұмып өтіп көр. Алтайым бастайды. Көзіңді жұмып өтіп көр, Ару. Бір, екі, үш! Так, отырмаймыз қайтадан. Тұр, тұр. Тізеңді бүгуге болады, қатты отырып қалуға болмайды да. Ал кеттік. Бір, екі, үш! Көзі көрмесе де, дәл отырып өтіп алды Ару. Енді сыйлық таңдайды. Бізге қызық болып тұр, енді не шығар екен? Ару, қайсысын таңдайсың? Мына қызыл. Ең үлкенін ба? Иә. Ал, қызылды таңдады. Ашасың ба? Иә. Бір, екі, үш! Тан та та тан та та тан та та! Вау, тәтті мақта шықты! Ару, көрсет тәтті мақтаңды, көрейік. Енді жасыл. Вау! Аруға екі рет тәтті мақта түсті, достар. Мынаны қараңдар. Тағы Қазір. ашайын деп тұр. Ашып көресің ба? Ашып көре ғой. Ой. Ару ашты ақыры. Ал, жайлап шетінен дәмін көре ғой. Назым мына жерде қызығып тұр. Назымға бересің бе, Құттай? Көрсін да ол да дәмін. Ал, ойынымызды жалғастырайық. Міне, бізде екі сыйлық қалды. Кім алар екен? Кімге күшті түседі екен? Енді, достар, тағы бір қиындатайық. Қолыңды екі жаққа созып да, қолыңды екі жаққа созып, көзіңді жұмып өтесің, Назым. Алға емес, екі жаққа созасың қолыңды. Кеттік: бір, екі, үш. Бәріміздікін алып отыр. Сендер тек отырып өте қоясыңдар. Ал, жақсы, келесіде ойындарды өте қиын жасайтын боламыз. Бүгінше жеңілдік бердік. Ал, қайсысын таңдайсың, Назым? Ал, жақсы, бағана тарелка таңдап еді. Ал, көрейік тағы бір. Вау, тағы шоколад алдың ғой. Бізге шайға бересің ба, Назым? Көрсетші бізге шоколадыңды. Міне, екілер Вау. бірге шықты. Күшті екен. Ал, енді Ару соңға болып, Ару өтеді қазір. Көзіңді жұмасың, екі қолыңды екі жағыңа жібересің. Сол жерден бастап көзіңді жұм, екі жағыңа жібер қолыңды. Қарап алу жоқ, көзіңді жұм сразу. Ал, өт. Ал, жақсы, Ару да отырып өтіп алды. Соңғы сыйлық саған, Ару. Аша қояйық. Пам, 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 пам. Бір, екі. Не деп ойлайсыңдар? Бір, екі, үш. Қайсы? Көрсет бізге. Вау, киришки! Ал, құтты болсын. Басқашасы екен, иә, күшті екен. Ұнады ма саған? Иә. Назым, осымен ойынымыз аяқталды. Енді қайсы подаркілерің сіздердің? Міне. Ұтып алған. Вау! Бер, Ару, былай тұршы. Екі кирешки и сок. Сендерге бүгінгі ойын ұнады ма? Иә. Келесіде тағы да керемет алда ойындар ойнайтын боламыз да. Иә. Әзірше достарыңа сау бол деп айтыңдар. Бүгінгі батылымыз осымен аяқталды. Қыздар кедергілерден өте сәтті өтті, бірақ келесіде ойындарды өте қиын жасайтын боламыз. Бүгін аз маз оңайлау болды, солай ма? Иә. Бүгін бізде ауа райына байланысты сабақ жоқ, үйдеміз, сондықтан осындай ойын түсірдік үйде болып, солай ма? Иә, ішіміз пісіп кетті. Сендер де іштерің пысса, үйде осындай ойын ойнасаңдар болады, солай ма? Достарың да ойнаса болады. Бізді белгілеп, видеоларыңызды бізге де жіберсеңіздер болады немесе комментке жазып кетіңіздер. Бүгінгі ойын ұнады ма, қыздар? Иә. Бізде алда әртүрлі ойындар болады, сондықтан каналға жазылып, бізде лайк басып, Каналға тіркеліңіздер. Ал, сау болыңдар деп айтыңдар достарыңа. Сау болыңыздар. Видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Молодец.